Соңғы уақытта оқыс оқиғаларда қара басын қатерге тігіп, ажалдан арашалап қалды деген қаһармандар жайлы жиі еститін болдық. Бейбіт күнде де небір ерліктер жасалып жүр. Оның бірін білсек, бірі ескерусіз қалып жатыр. Дегенмен жанкешті әрекеттерге барған ер жүрек азаматтарды ел білуі тиіс. Олардың ерлігі көпке үлгі. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде айналайын бағдарламасы және оның тізгіншісі жүргізушісі әдеттегідей мен Нұрбегүл Сағындыққызы. Бүгін сәттілікке толы болсын, күніміз жақсы, жағымды жаңалыққа толы болғай. Бейбіт күнде де қазір Аллаға шүкір осындай ер азаматтарымыз, жаңадай батыр лардай жаңадай тірлік жасап жүрген адамның өмірін арашалап қалып жүрген жігіттеріміз аз емес. Аллаға шүкір дейік, иә. Иә, 13 жыл бұрын да адам өмірін аман алып қалған оның есімін бұқаралық ақпарат құралдары жарыс айтты. Сәбиді құтқарған Сәбит пен Сағидың содан бері өмірі қалай өзгерді? Өздерінен білейік. Келіңіздер жігіттер, қайырлы күн болсын. Иә. Сағи және Сәбит мырза. Қайырлы күн болсын, амансыздар ма? Қош келдіңіздер эфирге. Иә, төрлетсеңіздер болады. Көңіл күйлеріңіз қалай? Шүкір, жақсы. Жағдайларыңыз қалай? Жақсы ма барлығы? Жақсы, жақсы, шүкір. Иә. Бәрі ойдағыдай. Сізді, сізді енді барлығымыз білеміз. Өткендегі мамыр айында болған жағдай ғой, иә? Иә, иә. Қызды құтқарып қалған жағдайды бәріміз білеміз. Ал 13 жыл бұрын деп жатыр, оны айтып өтіңіздерші. Ол қандай жағдай болып еді? 13 жыл бұрын? Иә. Менің жағдайымда не қалады? Ол кезде мен Қызылорда облысында, Дарияның жағалауында болған. Не болды? Қандай оқиға болды? Суға түсуге демалысқа барғанбыз. Сонда бір кішкентай қызында, онда да суға ағып бара деген да, ол сол кезде де құтқарып қалған. Ол кезде мынандай желілер дамымаған кез ғой. Ол кезде телефондары жоқ. Иә, әлеуметтік желі аса дамымаған кез. Оны енді... Суға секірдіңіз ба? Иә, жүзіп барып, сол қызының шашынан ұстап сүйреп жағаға шығардым. Сәбит мырза, енді кейбір адамдар жүрексінеді ондай жерге баруға. Жалпы өткендегі болған жағдайда әр адамның қолынан келе бермейтін дүние ғой, былайша айтқан кезде. Кейде айтады, ой, тіпті ең бастысы басым аман болсын. Иә. Жағдайым тыныш болсын әйтеуір. Жұрттың шаруасында не бар дейтін адамдарды кездестіріп жатамыз. Жалпы осындай ерлікке, осындай тірлікке сізді енді үйретті деп айтпай ақ қояйыншы. Кім иә, не итермелет, кім сізді солай қылып тәрбиеледі? Жалпы енді ол жерде мен қарап тұра алмадым, шыны керек. Өзім сол қыздың орнына өзім баламды қойдым да, мысалы. Қандай да бір ата-ана өзінің баласы үшін отқа да суға да түсуге дайын ғой. Иә, иә. Сол ғой енді. Өз баламды елестеттім да, өзім сол сондай сәйкес келіп барам. Айтып жатқаным, анау ер азаматтарды біз бала кезінде айтамыз ғой, ұлым тәртіпті бол, тәрбиелі бол, еліңе қызмет ет, жеріңе қызмет ет, қыздарды ренжітпе, қандай да болса адамды ренжітіп жатқанын көрсең, нақақтан нақақ, көмектес, қол ұшыңды бер деп бала кезімізде бізді тәрбиелеген әке шешеміз. Солай тәрбиеледі ғой бізді де. Сіздерге солай ата-анаңыз көп айтты ма сондай дүниелерді? Сондай, көп айтатын. Ішіңе тиме, а бірақ десе аяма дейтін. Иә. Рас қой. Сосын ешкімнің рұқсатынсыз біреудің затын алма. Ал енді мынандай ойшыта ма, мектепте, университет қабырғасында жаңағыдай қыздарға тиісіп жатқан ұлдарды көріп, арашалап, керісінше қорғап қалған сәттер жиі болып тұра ма, әлде ондай болмады ма? А жоқ, ондайлар болған жоқ өз басымда. Аспанға қарап енді бізде пендеміз ғой, не болып жатыр екен деп қараймыз ғой. Иә. Вот сол кезде. Сол кезде деймін да, кейбір адамдар видеоға түсіріп тұр, ал сіздер керісінше иә, сол шешімге қалай барыңыздар? Соны айтайын, соған оралайықшы. Енді ондай шешімге біз бардық, қарадық, бір тұрдық, сағаттың кеттік дедім. Екеуміз тұра жүгірдік. Сол лифтіге барсақ 8-де тұр екен. Ол пока келемін, ол қайттан барамын деп уақыт кетіп баратын, менің жаным шығып баратын. Сол жүгірдік 8-ге бардық лестницамен. Барсақ 8-дің есігін жаңағы 3-4 адам қолдарында темірі бар, бұза алмай жатыр екен. Бірден 7-ге қарай кеттік сосын. 7-ші этажға түстік. 7-ші этажға түссек есік ашық тұр. Бұндай болып жатқан жағдайда ол үйдің хозяйыны біледі негізі, әйел адам. Есік ашық тұр бірақ. Біледі енді, бәрі шулап жатыр, не болып жатыр. 7-ші қабаттағы адам біліп отыр. Біліп отыр ғой, енді терезесі ашық, есік жаңағы
4 жигит жогордагы жүргүн. Олар да барган го негизи житни каккан, караган тезесине ыңгай болмады мы? Иә. Коркту ма мүмкүн? Иә. Сүгүзе ашык тур экен ал. Жон барып жаңа сойдун квартирант экен негизи. Уруксат сурадым терезени сындырайын деп. Квартирантбыз го деп тәүгел бир жөнү болар дедим да. Терезени ектеп көргөн болмады, сынбады. Уже мыкты экенине көзүмдө жетти бир жаны. Иә. Сосын? Мен сосын ен терезеден чыгайын деп атам, кудамайт. Ой, кайны истин деп атсын деп бул коркуп тур. Касымда. Жибер, жибер деп атам, аягымдан устам мен. Болду, как куткарып алам, көрөсүн дедим. Бакылды чыгып кеттим ошо. Айтыр. Алланын каалоо менен баары. Шүгүр. Коркунуч болмады ма? А ул кезде мен адам корккан жокмун. Өзүмө кауп төнөт ал немесе. Улаштым өзү жагымды ойлогон жокмун. Тек гана баланы куткарып, баланы куткарам. Сагый мырза, сиз, я, сиз сөзгө деген бирик, сиз Сабит мырзаны аягынан көтөрүп турдуңуз го, я? Устап турдум. Я. Устап турдум, энди сизде байтып турса, карап турсаңыз, кичинтай баланы эмес, салмак ауыр, үлкен жигитти көтөрүп турсуз. Бирок жеңил. Сондай ма? Я. Бул кезде 60 тарткан кезде оңой тартылды ма? Бул кезде 60 кг тугум. Я. Казыр 68 болуп десек. Тарткан кезде оңой тартылды негизи. Мага да жеп жеңил болду. Билмейм мен аны. Өзүн жеңилдигине карай шар. Иә. Бирок энди шамалы сескенүү болду го. Мына жаңадай аффект дейді ғой. Сол арада не істеп жатқаныңды кейде өз өзіңе жауап бермейсің. Яғни ең мақсат сізді қызды құтқарып қалу. Қалай міну, қалай шығу ол жерде оған ешқандай автоматты түрде сіздер соны жасайсыздар, солай емес пе? Жоқ, қалай міну, біз уже ойлап тұрдық қой, бірақ өз жағымда қорқыныш жағы болған жоқ. Сол қызды құтқарып болғаннан кейін біз сол 7-ші қабаттың үйдегі қыз әкемшекке бердік та, қана ата-анасы келсе, міне бала аман есен. Өзіңіз тапсырыңыз, біз асықпыз деді, екеуміз қайтадан тұра жүгіріп жұмысқа кетіп қалдық. Содан кейін жұмысқа барғаннан кейін уже телефон басталды шырылдап. Иә. Соны жан-жаққа шақырды, қайтадан телеарналар. Жаңа болған оқиға жерге әбетте қайтадан келдік екеуміз. Жаңа журналистерге неғып түсіндіріп ат, терезені сүгізді. Қарап қалғанмын ғой төменге. Иә. Сол кезде ғана қорқып кеттім да мен. Нешінші этаж екенімді ше. Қандай биіктікте сондай іс жасағанымды. Иә. А оған дейін менде ондай қорқыныш деген болмаған ғой. Жаңағыдай құтқарып болдыңыздар, қызды Аллаға шүкір тапсырдыңыздар. Содан кейін барып, адам содан кейін барып ес жиып өз өзіне келген кезде ана нені жаңағы дүниені сезесің ғой. Сол кезде қандай сезімде болдыңыздар? Маған қызық болып тұр. Қаншама қауіпті екенін сіздер сезіндіңіздер. Ондай енді сезім болған жоқ, просто өзіміз не алып тұрық. Сенші тажға дейін жүгіріп барғаннан кейін уже біз ентігіп тұрық. Әлсіреп не қылып алдық та енді өзімізде. Барып алдық, алғаннан кейін бірден түсіп кеттік қой астыққа. Содан кейін уже сезім деген нәрсе ода болмайды ғой, просто көрдік, енді алып шығардық. Мысль дейді ғой жаңағы. Тек ойымызды істедік. Құтқарамыз деді, құтқардық болды. Содан кейін барып адамдар хабарласа бастады дедіңіз. Иә, иә. Кім хабарласты ең алдымен? Негізі, негізі сол жерде. Жоқ па? Сол жерде нелер болды. Оперлер келді, телефон нөмірімді алып қалды. Сосын біз кетіп қалғаннан кейін. Қызды бергеннен кейін. Иә, сосын бір түстік қой. Сосын бір кісі звондады негізі, Сәбитке. Құқық қорғау органдарынан. Жоқ, осындай телеарнаға интернетке желіге салсақ қарсы емессіз ба деп звондады. Кім хабарласты? Соны білмедік, бірақ енді бір әйел кісі. Осындай енді неден шығар, Қазмедианың өзінің несі шығар. Интернетке жарияласақ қарсы емессіз ба деді. Сосын тұрып қарсы емеспіз деді. Енді баратын жерге барып қайтып келе жатқан кезде уже басталды барлығы. Интернет шулады. Сондай болды. Бұндай болады деп ойламағанбыз. Иә, кейде Сәбит Сағи мырза өздеріңізде әкесіздер ғой. Иә, иә. Бала тәрбиелеп отырсыздар, иә. Кейде мен мынандай әкелерді естіп жатамын. Балам тыныш жүр. Жұрттың проблемасына араласпа. Өз басың аман жүрсін. Яғни алыс жүр, тыныш жүр, бәледен аулақ дейтін ата-аналарды естіп жатамын. Сіздер осы ретте балаларыңызға осылай деп айтасыздар ма, әлде керісінше? Жоқ, енді біз айтамын ғой, бұзық болма, тиіспе, біреудің затын алма. Ұрлам, енді жаңағындай нең бар, қарап тұра бер или видеоға түсер деген оны өйтіп айтпаймын. Наоборот, көмектес, қолыңнан келгенін сол енді балаларыма айтатын. Сәбит мырза, қазір шүкір сіздердің сол кезде сіздер яғни астанада жұмыс жасап жүр едіңіздер, иә? Бірақ құрылыста. Құрылыста. Отбасыңыз сіздің басқа қалада болды. Қазір көштіңіздер ғой.
Кудайга шүгүр, көшүр бак келдим осында. Балдарым осында. Үй берилди. Я үй берилди. Эртең сол казыркы күрдөлү ремонт жүрүп атыр. Уже жакындап калды. А осы эртең ноябрдын осы 15-16-сында үйгө көчөм Кудай каласа. Бүйрсө? Бүйрсө. Biz ya Konstoy'a barayık. Şaşıp biz barayık. Bizdin arna, bizdin aynalayın bağdırlaması sol Konstoy'da bolsın, tüsürsün, rıksat etseğinizdir. Ya. Kuday kalasız. Ya. Al endi sol kız ben, jañağı, kızdın atanası men baylanıs bar mı, xabarlasıp tırsızdır mı? Özüm xabarlasıp tırm. Aralasasızdır mı? Ya, ya. Äke şişesi ne dedi? Endi äkesi jok, şişesi jalğız. Anası. Jalğız basit ana ya. Сол моментте негизи сол күнү кишке келди, болгон окуйга болгон күнү кишке түндө келип, эсигимизди кагып, соо келип рахметин айтып. Үйүнө чакырды. Я, одан кийин 2 күндөн кийин үйүнө чакырды тамакка, соо Куран окутту, сонда болдук, дамдес болдук. Сиз өздөрүңүз курулуш саласында деп отурсуздар го. Содан кийин энди терезени, мына терезеден чыгып кетип тур го анагыз. Ягъни сонда терезени Kalay kaupsizdendirüge buladı, yani bala şıkıp etpesi üçün. Yani bir jana dünyelerde olup tavuk jatırsızlar mı? Ne şıkmatır bu anında? Setki var mı? Adam kuteretin setki şıkarıp atır. Adam kuteretin setki mi? Ona kalay istedim. 40-50 kilogramga deyin ananı. Rüşetki bu sonday. Setki. Sonday salmakka ol tütüp bir alıp. Yani odan bala şıkıp et almaydı. Şıkıp et almaydı. Ol sırtında turadı. Ya, ya. Sırtında mı sana o? Терезе ашкан кезде сода турат уже. Сол өздериңиз курус саласында сондай дүйнөнү айттыңыздар ма? Осылай жасайык деген ысыныс түстү ма? Сол осы окуядан кийин. Жок. Жок, ондай түшкөн жок. Эч нерсе жокпуз. Өзүңүз үйдө ремонт жасап жатырсыз. Сондай дүйнөлөрдүн баарлыгын эскердиңиздер ма? Эми эскеребиз, я. Өткөн көз алдыңызда болду ондай окуя. Үйгө кирем дегенче эртең байланыштарым бар го жаңан менен. Жана терезе, эсик терезе жасайтындар байланыштарым бар. Соларга айтам го эртең. Үйгө кирем дегенче мындай не жасау керек коргансыз. Жаксы, түшүнүктү. Я, курметтүү көрермен, бизде аздаган жарнама, жарнамага кезек берейик, эфирге кайтадан ораламыз. Я, курметтүү достор, биз сиздер менен тикелей эфирдемиз. Эфирде айналайын бағдарламасы. Жалпы бүгүн биздин тагы катарыбызга Серикбай мырза кошулуп отур. Әбөлү Кудай, одан кийин Серикбай бауырыбыздын аркасы деп отур. Ягъни, Серикбай мырза осы казан айында гоя болган. Казан айында болган окуя, кичкентай баланы куткарып калдыңыз. Калай болду, калай басталды, не истедиңиз айтып өтүңүзчү. Саламатсыздарбы? Я. Мен Акмогол облусу полиция департаменти Көкшетау каласынын полиция башкармасында полиция участкелик инспектору болуп кызмет этем. Ал өткөн айдын башында болду. Күндөлүктө жумуш деп жүргүзөмүз. Участок обход жасайбыз. Сол кезде айылдын айгалап турган даусун эстедим. Он жана жүгүрүп барсам Колунда кичкентай сабий бар. Көшөдө тур го. Көшөдө тур. Кимден көмөк сурабын билбей тур. Одан кийин сурадым, эмне болду? Жедел жардымга сунда кабарласпаган бекен? Жедел жардымга кабарласканда жедел жардым трубкасын алмапты эрк. Одан коркандан жалгыз үйдө болду бала мен. Сол уайымдап Он баласы ондай кезде бәрімді де шошимыз ғой балаға бірдеңе болғанда. Иә, енді жедел жәрдемде кейде көп адамдар хабарласқан кезде біреуінің телефонын алып алмай қалатын жағдайлар болып жатады ғой. Иә. Айтпесе, қазір жедел жәрдем қызметкерлері ренжіп қалып жүрер. Мүлдем телефонын неге алмайды деп айтып жатыр деп. Олай емес. Иә. Ал енді сол анасы жылап тұр екен көшеде. Сіз қасыңызға бардыңыз. Не болып жатыр баламен? Сонда Сырадым мен шешесинен қалай болды. Сонда айтты, температурасы 40-ға жақындады. Бір 2-3 күндей бала ауырды. Одан кейін судорога басталды да. Баласы демала алмай қалды. Он баланы қолыма алдым да, енді қарасам пульсы бар екен. Ол көп ойланбай служебный автокөлікке отырғыздым да. Сіз қобалжымаңыз, Серікбай мырза. Тікелей эфирдеміз, түсінемін, барлығын білем. Бірақ әлі тікелей эфирде бірінші рет шығып отырсыз ғой. Тамаша. Қазір сізді көріп отыр, мүмкін таныстарыңыз, қызметкерлеріңіз көріп отырған шығар. Сондықтан еркін қысылмай айтып беріңіз, жарай ма? Сол көп ойланбай шешесі мен баласын қызметтік автокөлікке отырғызып, аурухана, облыстық ауруханасына жол жүрдік.
Bizdin Kokuştaudun водительге көп-көп ризамын. Бәр жол беріп өткіздік. Сол 7 минуттың ішінде уже областной больницада баланы жеткізіп, уже көмек көрсетілді. Судорога ұстап жатыр мекен баланы? Сонда судорога ұстап жатыр. Қанша несі болды температурасы? Шешесіне сұрағанда 40 деді. Құдай-ай. Дәрігерлер не деді? Уақытында дер жеткізіңіздер деп айтты ма? Иә, дәрігерлер айтты, уақытында жеткіздіңіздер. Одан кейін сразу баланы алып кетті көмек көрсетуге. Бұл сіздің бірінші болған осындай оқиға ма? Жалпы сіздер енді құқық қорғау осы органдарда жұмыс жасағаннан кейін көп болып жатады ғой бұндай оқиғалар. Осындай кішкентай баламен бірінші рет болып отыр. Ондай болмасын. Өзіңіздің бала шағаңыз бар ма? Иә, өз отбасым бар, екі кішкентайым бар. Ал енді Айтжамал ханым арнайы осы біздің эфирге келіп отыр екен кішкентай баласымен. Айтжамал, иә, алғысын білдіргісі келіп отыр. Айтжамал ханымды эфирге шақырайық. Келіңіз Айтжамал ханым. Айтжамал ханымның көп балалы ана екен. Иә, қазір қалай араласып тұрасыздар ма Айтжамал ханыммен? Иә, біздің сол жағдайдан кейін. Әлде бүгін бірінші рет жолығып отырсыз ба? Айтжамалмен бірінші рет атасы келді. Атасы. Келіңіз Айтжамал ханым, келе қойыңыз. Ой, батыр, қалайсын? Ассалам, ассалам, қалайсын, қалың қалай? Осы бөпені ма құтқарған қызы? Келіңіздер, Айтжамал ханым, мына жерге отыра қояйық. Иә. Міне, ортада міне кішкентай батырдың есімі кім? Мирас. Мирас бауыр. Ей, Мирас батыр, қалайсың? Иә, неше жаста осы қазан айында болған оқиға деп отыр ғой. Үш күн температурамен жатты дейді ма? Жоқ, бір күн температура. А, бір күн температура бағана. Серікбай мырза, үш күн деп айтқансыз. Иә, кейін қалай болды жағдай? Мына ауруханаға апардыңыздар. Не істеді? Бір укол салды ма, әлде болмаса? Иә. Дәрі салды, иә. Обезбаливающий салды. Ашып бере қойыңыз шоколадты. Иә. Балаға қандай диагноз қойды? Неге судорог ұстады? Сол бір моментте температурасы көтерілді. Сосын мен скорый шақырғанмын, скорый келмеді. Сосын судорога неге жалпы бірінші рет болғаны ма? Бірінші рет. Бұндай жағдай бұрын соңды болмады. Болған жоқ. Өзіңіз неше балаңыз бар? Төрт балам бар. Төрт балаңыз бар. Кішкентайы. Кенжесі. Кенжесі. Яғни үйде ешкім болмады ма сол кезде? Балаларым болды үйде. Сол үйде отырғанда. Серікбай мырза, бері отырыңыз. Үйде отырғанбыз, сосын бала тышыздана бастады, сосын мен температурасын түсірдім. Температура түскендей болды, но тынышталып, тышызданып тұрды. Сосын алдым да дәрі бердім температураны. Сосын тіпті. Тоқтамаған соң далаға алып шықтыңыз. Скорыйды шақырдым мен. Скорый шақырған келмеді, уже тышызданып алып, бала уже судороги бастады. Мен білмедім, судороги солай болатын. Қолы бәрі қарсы қағасын көгеріп кетті беті бас. Сосын мен өзім баланы еңкейтіп, жатқызып, дыханиясын жасатқызым, ем алдырту үшін. Аузынан көпір кішкене шықты. Құдай-ай. Сосын мен оны уже дем ала алмағасын, мен далаға алып шықтым. Далаға алып шыққасын кісілерден көмек сұрадым. Сол кезде Серікбай мырза келіп, скорый этот машинасын алып, мекалкасын жағып апарды детский больницаға. Сол уақытта кірдім. Диагноз қандай диагноз қойды? Судороги деп қойды. Жақсы, қай уақыт болды? Қай кезеді сол? Қазанның нешесі? Қазанның екісі. Екісінде. Шамамен қандай уақыт, қанша уақыт? Қандай уақыт? Бір түс кезі білем. Түс кезі болды. Иә, түс кезі. Түс кезі. Иә. Былай айтқан кезде енді баланың көрер жарығы болып тұр ғой, иә? Иә. Иә, сол больницаның ішіне кіргеннің өзінде өзі дәрігерлер как раз сол кезде не болған? Демалыс күні. Иә. Сол кезде жексенбіге қараған күні. Ешкім дәрігер, дежурный врач қана болды, жас бала. Сол қарағанда пульсы азайып, уже кислород жетпей қалды. Сол мен кислород аузына салып нетіп, кішкене есін жиғызды.
Сәл болған кезде Серікбай Мырза, сізге де алғысым шексіз. Иә. Енді анасыз ғой, иә. Алғысын білдіріп жүрсіз ғой осы Мырза, иә, Серікбай Мырзаға. Әуелі Алла, екінші Серікбай Мырза, иә. Ал басқа менің енді өзіңіздің басқа үш балаңыз бар, иә, үлкені, төрт бала. Шын мәнісінде құрметті көрермендер, әрине осындай азаматтар лайым елімізде көп болғай. Иә, Сәбит Мырза, Сағи Мырза. Бұндай жағдайлар жалпы Алла баламен сынамасын дейді ғой. Жалпы баламыз ауырса шырылдап кететін, баламыз ауырса бұндай жағдай қайталанбай-ақ қойсын. Иә, яғни кейде Құдай сақтай көр, осындай дүниелер болған кезде лайым елімізде осындай азаматтардың барына қуанасың. Өйткені сіздердің жағдайларыңызда бетінен аулақ. Неше жаста еді сол қыз? Үш жасар қыз. Өздеріңіз білесіздер ғой Сәбит Мырза мен Сағи Мырзаны. Әлеуметтік желіден көрдіңіздер ме? Көрдік. Сондықтан сондай кішкентай қызды Аллаға шүкір өмірінен алып қалды. Бүгін міне екі жастағы ұл бала келіп отыр. Серікбай Мырза, сізге алғысымыз шексіз. Енді тағы да бір біздің кейіпкеріміз келіп отыр екен, соны қосайық. Үшінші біздің кейіпкеріміз өзіне өзі қол салмақшы болған қала тұрғынын тәртіп сақшылары қалай аман алып қалды. Көпірден секіріп кетпек болған азаматтың жағдайы қазір қалай? Білейікші. Қайрат Керімұлы келіп отыр, Астана қаласы полиция департаментінің патрульдік, полиция полкінің аға лейтенанты. Келіңіз, қайырлы күн болсын. Қош келдіңіз, мәжеге отырсаңыз болады. Қайырлы күн болсын, қалайсыздар, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Ал сіздің оқиға мүлдем бөлек. Неше жастасыз өзіңіз? 27-те. 27 жастасыз. Ол бала неше деді? Ол мен шамалас, бір жасқа үлкен болды, 28-де ма. Қай кездерде болды ол оқиға? Март ай болды ма? Наурыз айында. Осы биыл. Түнгі ауысында болғанбыз, сағат. Сіздің балаңыз жылап жатыр ау деймін. Ана жақта тынышталдыратын адам бар ма? Жақсы. Жақсы, біз уайымдамаңыз, қыздарымыз бар. Сіз айта беріңіз. 7-10-15 минут қалған кезде болған оқиға. Біз как раз ол көпірдің қасына шығып кіріп жатқанбыз неге қарай. Содан бізге хабарлама жедел бақылау орталығынан айтты, осы мосттың үстінде адам тұр, секірейін деп тұрды. Қай көпірден? Бізде көпір біраз ғой. Қабанбай көшесінен республикаға кететін, Барайға кететін мост. Не дедіңіз? Телефон маңызға лақты жүрді бірінші. Телефон лақтырды сізге? Біреуге звондады, мен болды сенімен қоштасым деп. Ағасына ма бір. Сосын телефон қайтан қосықта сол кісіге звондап. Сөйлестірдіңіз ба? Сөйлесіңіз, сені сұрап отыр деп. Алдағанда бердім телефон. Сол сәтті пайдаланып қолмен тартым, ары қарай уже ұстап алдыңыз. Әріптестерім тартып алды бері қарай. Қазір ол жігітпен хабарласып тұрасыздар ма? Жағдай қалай? Ол жігітті одан кейін көрдім бір айдың. Одан кейін біздің әріптестеріміз көмектескен, жұмысында қиыншылықтар болған екен. 3 ай ма 4 ай жұмыс істеген, ақысын төлемеген. Соның бір алғызып жаңағы кісілермен жұмыс бергендермен тоже әріптестеріміз нетіп хаттамаға салып несін шығарды, нәтижесін шығарып берді. Ол кісі ырза болған шығар деп ойлаймын сізге. Сіздердің жігіттер бүгін жалпы тікелей эфирде отырсыздар ғой, ашылып айтайықшы. Өйткені қазір міне көріп отырған сіздер секілді, сіздерден төмен інілеріңіз көріп отырған шығар. Оларға да бір сабақ болсын, ой тастаңыздар, үлгі болсын. Сондықтан Серікбай Мырза, сіздер ашылып айтыңыздар. Нағыз қазір көріп отырған бауырларыңызға айтыңыздар, ондай шаг жасауға, яғни қадам жасауға қорқудың қажеті жоқ. Керісінше, қолдан келсе көмектесек деп ашылып айтыңыздаршы. Мен деген
Тұрысып жатырмын сіздер деген. Құдай-ай, жүдім ешқандай да. Бір ақпаратты бермей жатырсыздар маған. Я, енді бізде кейде айтып жатады ғой, сөздің емес, жігіттер жалпы істің адам болу керек деп. Бірақ сіздер бүгін тікелей эфирде отырсыздар. Нағыз айтатын кездеріңіз, айтатын сәттеріңіз. Сондықтан жақсылап тұрып, ақпаратты берейік, жарай ма? Ендеше, сол жігітпен қазір сіз араласып, хабарласып тұрасыз. Проблемасы шешілді ма? Көмектестіңіздер ма? Жұмысы, я, жұмысқа мәселе шешілді ма? Шешілді. Біздің әріптестеріміз арғай сол істі жүргізіп, тындырып берді ма? Қарызын берді ме екен? Берді, берді. Ол сұрады. Біріншіден сол қарызын қайтарды, содан кейін арғай істі жүргізді ма? Сіздің балаңыз, я, бара қойсаңыз болады балаңызға, өйткені баланы жылатпайық. Я, жақында ғана өзі сәл ауырып, ауруханадан шыққан бала ғой, сондықтан жылатпайық. Я, сосын айта беріңіз, Ринат мырза. Сіздердің енді жұмыстарыңызда ондай сәттер болып тұрады ғой. Ондай сәттер көп болып тұрады, я? Болған. Әлде анда-санда кездеседі ме? Жоқ, енді осында кішкентай сәбилермен көп кездеспейді. Жоқ, жаңағы мысалға сәбиден бөлек, мысалға мына кісінің, Ринат мырзаның жағдайында, Қайрат мырзаның жағдайында бала өз-өзіне қол жұмсамақшы болды. Яғни суицидке барған жағынан кезден құтқарып алды. Иә? Сізде сондай сәттер бола ма? Ондай сәттер болған жоқ. Болмайды. Иә, жақсы. Ендеше кезекті жарнамаға берейік. Жарнамадан кейін эфирге қайтадан ораламыз. Я, құрметті достар, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Әдеттегідей эфирде айналайын бағдарламасы. Бүгінгі тақырымызды әрі қарай жалғастырайық. Бейбіт күннің батырлары келіп отыр. Я, Сәби мырза, сізге де, Сәбит мырза, сұрақ қойғым келіп отыр. Сол кезге қайтадан оралайықшы. Жаңа айттыңыз ғой, қызды құтқарғаннан кейін жаңағыдай көлікке отырдыңыздар да жұмысқа кете бардыңыздар. Содан кейінгі, я, болған, я, барлығы қызды бердіңіздер ата-анаңызға, ата-анасына тапсырдыңыздар. Содан кейінгі адам бүкіл ситуациядан шыққаннан кейін барып өз-өзіне келе бастайды ғой. Мен не істедім? Әй, Құдай-ау, мына жерде мен өзім құлап қалсам не болар еді деген секілді дүниелер болды ма? Айтыңызшы. Ондай ой енді біз құтқарып болып төменге түстік. Ентігіп тұрмыз да соны. Екеуміз машинаға оттық. Машинаға отырды. Құда тұра тұрмыз, шөлдептім, суак бөп алайын деп ана магазинде су алдым. Сол келдік те машина отырды, сол машина отырып жұмысымызға тартпады, өзіміз жеке машинамыз. Сол кезде екеуміз бір бірімізге айтып баратық та, мә, қарашы ұштан құтқарып қалдық, жақсы болып кетті ә деп бір бірімізге жаңағы не қылып келедік. Басып айтып келедік та енді ол жерде. Иә. Енді құтқарғанымызға қуандық өзіміз де. Адам өмірін құтқару деген оңай емес былайша. Ол тем более жерде тұрса оңай болады, ол биікте тұр. Ол жерде қаншама адамдар да тұр, құтқарғысы келіп тұрған. Бірақ енді бізді жіберіп тұр ғой енді. Иә. Құдайдың несі ғой енді. Біз жіберіп тұр, біз бардық, құтқардық. Содан кейін уже сезім енді болады ғой. Қуаныш болады. Бір жағынан енді ойланасың енді. Мынандай биіктіктен құтқара алмай қалсаң не болады деген сияқты. Ондай қиыншылықтар да болды ғой енді. Өзіңдердің отбасыларыңыз бар. Иә. Өзіміздің де балашамыз бар. Енді басымызға салып тұрғаннан кейін соны істедік. Хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдайық. Алло, саламатсыз, тікелей эфирдесіз. Қай өңірден хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Алло, сәлеметсіздер ме? Иә. Тыңдап тұрмыз. Мен Тараз қаласынан хабарластырмын. Ең біріншіден осы батырларымызға алғыс айтқым келеді. Өйткені қазір бейбіт заман болса да батырларды саусақпен танырлық. Сондықтан да Сәбит мырзаға да, жанындағы досына да үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осындай мысалы біз біліп жатқан қызды құтқарғаны, одан кейін 14 жыл бұрын тағы бір қызды құтқарғанымды енді біліп жатырмын. Сондықтан да үлкен алғысымызды білдіремін. Жалпы өзімнің атынан емес, күллі қазақ халқының атынан үлкен алғысымызды білдіремін. Ой, рахмет, көп рахмет. Алла разы болсын хабарласқаныңызға. Көп рахмет. Я, енді кей кезде қарап отырсаң, кеше ғана мен осындай бір дүние естідім. Жалпы кейбір жас жігіттер, қазір көріп те отырған шығар, білмеймін, бір сәл басына проблема түсе қалса, қиындық туса басына. Я,
басына қиындық туындаса, қарызға батса, біреуге тағы да бір машинасын соғып алса, көлігін кішкене бір жұмысқа тұра алмай қалса, жолын бір борт кесіп, жаңадай суицидқа баруға жаңадай не жатады, әрекетке барып жатады сондай дүниеге. Осындай дүниелерге болмасы үшін жалпы жігіттер сіздер міне отырсыздар. Айтыңыздаршы бір қазір көріп отырған інілеріңізге, бауырларыңызға не дейсіздер? Шыдамдылық керек, төзімділік керек деймін. Неге қазіргі таңда жастар сондайға бейімделіп кетті? Енді ол жағын айта алмаймын, біз психолог емеспіз, айтатындай. Жоқ енді. Тәрбиеден ғой негізі. Әке шешесінің тәрбиесін тыңдамайды қазіргі жастар. Әке шешесін тыңдамайды, содан кейін қазіргі бәрі телефонға үңіліп кеткен. Енді бұрынғыдай тәрбие болса, мүмкін тыңдауы енді. Бұрынғыдай тәрбие жоқ қазір. Қазір анадай заң шықты ғой енді. Баласын ұрса сотқа бере алады деген сияқты. Может, содан да қорқатын шығар. Сондай болмау керек, әке шешесін тыңдау керек қой енді, қалай болса да. Әке шешенің тәрбиесі деген біраз жерге апарады ғой. Жастарымыз былайша қолдары қит ете қалса, бірден телефонға үңіле кетеді. Иә. Соның орнына бір кітап оқып, немесе әдеби кітаптар оқып, газет, журналдар оқып не қылса, уже басқа ойда отыратын еді олар. Иә. Сондай бұндай әрекетке бару себептер салдары көп қой енді. Иә. Сәбит мырза, біздің білуімізше сіз мемлекет басшысында жаңағыдай қабылдауында болдыңыз. Иә, республика күнінде марапатталдыңыз. Яғни осындай құрметке, осындай дүниелерге жаңағыдай марапатталам деген ой болды ма жалпы? Негізі біз бұл жағдайдан кейін біз айттық жаңағы, біз осындай атақты боламыз, жаңағы әлемге танылып кетеміз деген ой болған жоқ. Біз құтқарып болдық, болды. Біз немізді қалайды, ойымызды тек құтқарамыз дедік қызды, құтқардық, болды. Біз арманымызды сол орындадық, болды дедік те біз кетіп қалдық. Оны кейіннен ғой өстіп неватқан, негізі бәрімізде мұндай болады деп сақ екеуміз де ойлаған жоқпыз. Баспана аламыз деп те ойлаған жоқпыз. Президентімізден төсбелгіні тағам деп те ойлаған жоқпын мысалы. Президентпен кездескен кезде қандай сезімде болдыңыз? Кәдімгідей, қалай айтсам екен, жақсы сезім ғой. Кәдімгідей болуы мүмкін емес қой? Сәбит мырза. Жақсы сезім ғой. Иә. Оны айтып жеткізе алмаймын мен. Өте жақсы сезім деп айтсам болады. Қобалжыдыңыз ба? Әрине, барар кезде қобалжыдық қой. Не болады екен, не істейді екен деген сияқты ойлар болды. Шүкір, қазір бәрі жақсы. Иә. Ата-анаңыз сіздің ауылда тұрады, иә, Қызылордада? Ата-анам Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Аққұм ауылында тұрады. Бұл жағдайды естіген кезде кімнен естіді жалпы ата-анаңыз осы жағдайды? Ол кісілерді әлеуметтік желіден көрді ме, әлде хабарласып айтты ма? Әлеуметтік желіден болған көрген ғой. Бірінші мен осындай жағдайдан кейін мен бірінші кеншегіміз ба деп айттым. WhatsApp арқылы бәрі тарап кетті. Осындай жаңағы кішкентай қызды құтқарып алып қалдым. Ол ойлады, ол Қызылордада ғой енді, ол ойлайды жаңағы, ойнап па бір нәрсе қылып айтатын шығар, ол қалай деп. Иә. Содан кейін уже желілерге шыққан, тарап кеткеннен кейін барып, содан кейін көрген, енді сол WhatsApp арқылы жіберген ғой үйдегілерге де. Сәбит мынадай не жасапты жаңағы. Иә. Қайрат мырза, бағанаға жағдай айттыңыз ғой, суицидтен құтқарып қалдыңыз сол баланы. Сол құтқарып қалғаннан кейін балаға не дедіңіз? Енді өзіңіз ұрыстыңыз ба, болмаса жай сөйлестіңіз ба, қандай сөздер айттыңыз ол балаға? Сендер ме? Жоқ, ұрсын да басында бір екі сөз айтасың ғой. Қалай дейді, нерв шоковый состояниеда дейді ма, сондай дейді ғой. Сосын уже ақырын сұрадық, не үшін сен мұнда барып жатырсың, сендер мені түсінбейсіңдер, көмектеспейсіңдер. Мен бірінші рет осылай ішіп неткен не емес, алдында тоже көмек сұрадым деген сияқты әңгіме айтты, бірақ точно оны сосын не болды точно айтайыншы, осылай осылай ақшамды бермеді уже отделде отырған кезде. Ұрсып алған кездеріңіз болды ма ол балаға? Болды. Енді боқтап нетіп емес,
Ничего сен не добивать этот осай, не ищу осай сиясын. Не, начес, не ол, дек сұрауат жұртабыз. Ол болады уже көзіне жас алғысы кеп, көз жылаған дай отырды да. Айтамызды сыйған қаз көмек берет, арғыры біздің әртістерім айналысады сенмен. Бұлай бұндай нәрсе істеп, нәтиже шыққандай таппайсын деп отырды. Ол жағдайдан құтқарып алғаннан кейін кімдерге тапсырдыңыздар? Баланы әкешесіне тапсырдыңыздар ма? Болмаса психологиялық тұрып, иә. Біздің әртістеріміз участковый деген бар, дознаватель деген кісілер бар. Сол кісілердің қолына тапсырдық, қарай олар жұмыс жасай ма? Участковымызда жаңағы туыстарын шақырады, әрі қарай не проблем болған не деді. Жаңағыдай телефоннан алып шығады ағасын, туысқандарын шақырады. Жақсы, бізде хабарласқан көрермен бар екен, тыңдайық. Алло, сәлематсыз, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Иә, қайырлы күн болсын, тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыздар ма? Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, иә. Қай өңірден хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Аға, мен Қарағанды облысынан хабарласып тұрмын, Жайрем ауданынан. Аға, тыңдап отырмыз. Есімім Әсем болады, мен де осындай басынан өткен болатын, кішкентай үш жасар баламды құтқарып қалған болатын. Кәдімгі екінші өмір сыйлағандай болды. Барлығына рахмет айтқым келеді сол кісіге, Ғани деген кісіге, Боранбаев Ғани деген кісіге рахметімді айтқым келеді. Мен балама екінші өмір сыйлады. Ол кісі болмағанда тіпті елестету де қиын. Сіздегі жағдай қалай болды? Естілмеді. Сіздегі жағдай қалай болды? Қалай құтқарып қалды? Мендегі балам жаңағы құдыққа түсіп кеткен болатын. Құдықтың беті ашық тұрған, сол жаққа балам құлап кеткен көрмей, содан құтқарып қалды. Қанша сағаттан кейін келді? Ғани мырза. Алло. Қанша сағаттан кейін келді Ғани мырза? Екі сағаттың көлемінде, екі сағатқа дейін бала тыныс алмаған дейді. Сәл кешіккенде енді айырып қалуымызға шақ қалыпты. Құдық өте терең бе еді? 2-де 7 деді. Енді 3 метрде ғой. Қалай құтқарды, қалай шығарды Ғани мырза? Ғани мырзаны енді қалай құтқарған, ол жерде ананың жүрегі білесіздер ғой, енді ешкімнің есінде жоқ, әйтеуір құтқарып құшағыма басқанымды білемін. Ғани мырзаның түрін білемін, ол да ары қарай ештеңе есімде жоқ. Сол осыдан бір 3 ай бұрын болған оқиға. Ғани аға көп рахмет, мына студияда отырған кісілерге көп рахмет. Сағи мырза, Сәбит мырзаны барлығын көрдік. Барлықтарыңызға көп рахмет, осындай жігіттер аман болсын дегім келеді. Иә, рахмет көп-көп. Иә, алла разы болсын хабарласқаныңызға. Балаларға абай болайық, әсіресе мынау ауылдық жерлерде құдықтардың жаңағыдай несі ашық тұрады. Сондықтан тіпті ауылдық жерде кішкентай бір ана үңгірлер тұрады, соған бала ғой кішкентай, жүгіріп барып өзімізде ауылдық жерде өскенбіз. Сондықтан абай болайық шын мәнісінде. Иә, жігіттер, сіздерге де көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Осындай бейбіт заманда өмір сүріп жатырғанымызға аллаға шүкір. Осындай батырларымыз елімізде лайым көп болғай. Иә, Қайрат мырза, Серікбай мырза, сіз бірдеңені ойланып кеттіңіз ау деймін. Иә, сізде осындай Қайрат мырзаның жағдайындай дүниелер болды ма? Сізде адам суицидке барған, болмаса өз өзіне қол жұмсайын деп жатқан сәттерге түстіңіздер ма, куә болдыңыздар ма? Күнделікті неше түрлі жағдайды тап боласыздар ғой. Енді андай мындай нәрселер күнде болады, жұмыс күнделікті жұмыста жүргенде. Даусымыз шығарамыз. Иә, айтамыз. Жақсы. Иә, күнде болып жатады ондай жағдай. Ондай Қайрат мырзандікідей жағдайға сіз тап болмадыңыз? Болған жоқпыз. Иә, жақсы. Кішкентай жаңағы бала, ол бірінші жағдай болып тұр, иә, сізде? Кішкентай бала бірінші рет болып тұр. Бірақ та ондай ешкімге де басына келмесін. Ондай кезде өте қорқынышты.
Ondan kezde özüm ek kişkentayım esime geldi. Öte korkunçtu narse. Balaga dem jürmögöndө balanın денеси кадымында катайып көгөрө баштады. Постта энди сол жерде жүрсүз кой. Жаңдай сол жерден кетип баланы ауруханага алып кеткен кезде башчыларыңыз иштеңе демеди ме? Ягъни жок, иштеме деген жок. Ягъни причина дейміз ғой, причина болды ғой, баланы құтқару үшін. Ауруханага апаратын кезек болды. Сол иштеме айтқан жоқ. Жігіттер, сіздерге осындай дүниелерді жасаған кезде, мысалға, құтқарып алғанда адамның өмірін жаңдай суицидтен баланы құтқарған кезде, арашалаған кезде осындай бір арнайы өзіңіздің қызметтеріңізден бір марапаттау болып тұра ма? Болып тұрады. Сіздің, иә? Мәселен? Премия деген сияқты. Сәбит Мырза пәтер алды. Ал сіздер? Сағим Мырза да алды. Сағим Мырза да алды. Иә, екеуіңіз де пәтер алдыңыздар, шүкір. Сіздер де? Премия или бір 2 күн, 3 күн демалыс, или отпуск па, бір нәрсе берді. Иә, қандай марапат болды? Маған сағат қоу, наурыздың 7-сі ма қалай? Сондайдың департамент, полиция департаментінің басшысын қолынан алдым. Төлебаев Марат Сантаевич. Сағат сыйлады. Жақсы, хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Тыңдайық, алло, сәлематсыз. Жігіттерімізге алғысын жаудырып жатқан адамдар өте көп. Иә, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз, алло, сәлематсыз. Алло, сәлематсыздар ма? Иә, сәлематсыз. Айналайын, тікелей эфирді көріп отырмыз. Өте жақсы тақырып айтылып отыр. Қазақтың батырларына рахмет деп жатырмыз. Әрине, бұндай біздің азаматтарымыз болған өте жақсы, өте қуанышты. Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Енді мына жаңа жігіт дәрігері больницаға апардым баланы деп жатыр. Сол кезде қарсы алған жас жігіт қабылдады деп жатыр. Иә. Сол дәрігерлерге біз неге рахмет айтпаймыз? Сол дәрігерлер болмаса бұл жігіттің апарғанынан ештеңе болмас еді ғой. Біз неге дәрігерлерді марапаттамаймыз? Біз талай адамның өмірін сақтап қалып жатыр. Дәрігерлерге дәл осындай бір марапат көрсетіп, осыларға осы сияқты бір елдің алдына шығарып, оларға да рахмет айтсақ болар еді. Мына рахмет бәріне де, керемет. Енді ана мен ананы түсініп тұрмын, өйткені немерелеріміз бар, кішкентай балаларымыз бар. Ауруханаға барған кезде не істеріңді білмей, балаңды алдына тастай салған кезде дәрігерлердің еңбегі деген ол ешқандай бағасы жоқ. Сондықтан осы бір дәрігерлер туралы да бір осы Нұрбегүл айналайын өте керемет жақсы тақырып айтылып жатыр, жүргізіп жатырсың. Осы бір сондай дәрігерлерге де бір құрмет жасасақ деймін. Мен дәл бүгінде өзім бір мынау біздің Шымкент қаласында облыстық клиникалық аурухананың бір топ дәрігерлеріне рахмет айтқым келіп отыр. Менің апам қазіргі жағдайда өте ауыр жағдайда жатыр. Соған жаңағы сол кісіні аман алып қалып палатаға аман кіргізіп сондай жағдай болып жатыр. Мен сол дәрігерлерге рахмет айтқым келіп отыр. Сондай дәрігер туралы бір осы бір тікелей эфирде бір хабар ұйымдастырсам болар еді. Бірнеше дәрігерлерді айтуға болады. Талай адамның өмірін сақтап қалып жатыр. Өлгендер тірілтіп жатыр. Қайта дұрыс айтасыз. Рахмет бәріне, әрине қуаныштымыз. Елімізде осындай мықты азаматтар, саналы, сауатты, жүректері кең сондай азаматтар болғанына қуаныштымын. Рахмет апай, рахмет апа. Сөзіңіз орынды. Ескереміз оның барлығын. Құдай қаласа, ақ халатты абзал жандарға арнап, арнайы берсе бір тақырып арнаймыз. Иә, ол кісілердің дұрыс айтасыз, еңбегі орасан зор. Талай тағдырға себепші болып жүрген, осы аман алып қалып жүрген осы ақ халатты абзал жандар. Әрине сөзіңіз орынды. Ол бұйыртса, Құдай қаласа, алдағы өзіміздің тақырымызда бар. Оны арнайы береміз. Көп рахмет, иә, хабарласқаныңызға. Сіздерге алғыстарын жаудырып жатыр. Иә. Тағы да телефонға бүгін дамыл жоқ, тыныштық жоқ. Жігіттер, сіздерге рахметін айтып жатқан жандар өте-өте көп. Тағы да хабарласқан көрермен бар. Тыңдайық. Алло, сәлематсыз. Бүгінгі бағдарламаларыңыз маған қатты ұнап тұр. Және сіздерге бір өзімнің ішкі рахметім, қуанышымды айтқысам деймін. Себебі мен Жуалы облысынан хабарласып тұрмын.
Білмеймін ол кісінің кім екенін, бірақ кезінде менде мынандай оқиға болды. Өзімнің сестренкам, оның жүрегі талып, андай қысылып қала беретін, өзінің денсаулығында мәселе болды. Ол көшеде жалғыз өзі кетіп бара жатқан кезде, сестренкам жүрегі талып, көшеде құлап қалған, және оны маған сол кезде дәл сол жерде скорый шақырып, полицияға апарып, қазір мен ол кісіні даже танымай, маған сол кезде хотя хабарласты, сіздің соңғы рет хабарласып тұрған сіз екенсіз, кетеңіз деп, мен сол кісіге қатты алғысым айтқым келеді, себебі ол кісі болмаса мен сестренкамнан айырылып та қалатын едім, кім білсін. Егер осы бағдарламаны көріп отырса, алғысым айтқым келеді, дер кезінде көмек шақырып, кім ол кісінің аты жөні? Полицияға бол. Ал? Аты жөні кім ол кісінің? Аты жөні есімде жоқ. Аты жөні нақты есімде жоқ. Айдос деген секілді болды ма, бірақ жуалыдан солай хабарласқан, біз ол кезде сасқалақтап қорқып жүрген кезде дым мән бермедікті. Енді вот рахмет айту, қазір ойыма кеп, не түсін, мейлі естімесін, сонда да адами тұрғыда алғысымды айтқым келеді, көп-көп рахмет. Ей жаным. Иә. Рахмет. Осындай батырдың бүгінгі күннің батырларына шыны керек өте көп үлкен алғысымды айтамын. Біреуге көмектесу арқылы екінші адамға өмір сыйлап жатыр. Біз үлгі алатын дүние деп есептеймін, расы керек. Рахмет. Иә, көп рахмет, аман болыңыз. Рахмет хабарласқаныңызға. Ауырмаңыздар ең бастысы. Иә, міне жігіттер, көрдіңіздер ғой. Қаншама көрерменге ой салып отырсыздар. Мен мына жақтан тіпті тыңда естіп отырмын, телефонға шын мәнісінде тыныштық болмай жатыр. Осындай дүние болады деп өздеріңіз ойладыңыздар ма, Қайрат мырза? Тағы да хабарласқан көрермен бар. Көтерейік. Алло, саламатсыз. Иә, жауап берейік. Қайырлы күн болсын. Иә, қай өңірден? Есіміңіз кім? Қайырлы күн. Менде осындай сұрақ, негізі ол пікірімді білдірейін деген. Сағи мен Сәбит мырзаға рахмет осындай ерліктері үшін. Бірақ осыдан кейін олардың видеороликтері интернетте тарап кеткен еді. Көбісі осы анандай қаржы көзі ретінде үй береді деп, соны дәметіп жүргендер көп. Анандай адамды шын ниетімен құтқаруды көздемей, керісінше үй алғысы келеді, сондайға айналып кеткен сияқты. Меніңше деп сол туралы бір ой бөліссеңіздер. Есіміңіз кім? Қайдан хабарластыңыз? Есімім Асхат болы. Мен Қарағандыдан хабарластым. Рахмет, Асхат мырза. Өте әдемі сұрақ қойды сіздерге. Иә, бұған не дейсіздер? Осы жағдайдан кейін де негізі көп жігіттеріміз жаңағыдай TikTok сияқты қылып әдейі балкондарды түсіріп аспанға қарап жүреміз, енді кім құлай деген қағып алайық деп жаңағы не қылып жүргендер бар. Біз бұндай үш бөлмелі үй аламыз, бұндай дәрежеге жетеміз деп істеген жоқпыз ғой біз. Иә. Сіздер үй аламыз деген дүние мүлдем ойда болған жоқ сізде. Иә. Ал енді одан осы жағдайдан кейін жаңа айтып отқандай, көбісі аспанға қарап жүреміз, кім секіреді, кім қоя деген деп жаңағы дәметіп жүрді олар. Негізі оны теріс ұғымды. Шын ниетпен емес. Иә. Жаңағыдай мүмкін біреу үй беріп қалар, мүмкін ақша беріп қалар деген сияқты, сөйтіп дәметіп. Президенттің қолынан бір мақтау қағазын алармын деген оймен жасап жүрген адамдар да бар дейсіз ғой. Әрине өкінішті, ол негізі дұрыс емес деп ойлаймын. Дұрыс емес, иә, дұрыс айтасың. Оның барлығын ең бастысы шыны ниетпен жасап жатқанның барлығын білетін әрине Алла ғой. Сондықтан шын ниеттеніп көмектескенге не жетсін. Солай емес пе жігіттер? Иә. Елімізде сіз секілді батырларымыз, азаматтар, шынайы ниетте көмектесетін жандар көп болсын. Әумин. Иә, аман жүріңіздер. Отбасыларыңыз аман болсын. Рахмет келгендеріңізге. Ешкім батыр болып тумайды. Батырлық та мінез секілді өскен орта, көрген тәрбиеге байланысты қалыптасады деген рас па дерсіз? Ерлеріміз рухты болсын. Әлемнің жарығын сезінейік. Ертең сіздермен тікелей эфирде аман есен жүздескенше. Сау болайық.